Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін температура және аяқ қолдың суық болуы. Осы жайлы сөйлесетін боламыз. Бұл, егер сізде балаңызда температура көтеріліп, аяқ қолы мұздай болса, бұл ақ лихорадка, орысша айтқанда белая лихорадка деп аталады. Бұл кезде біз басқаша түсіреміз температураны. Яғни аяқ қолы мұздай болғандықтан ешқандай обтирание жасау керек емес. Наоборот, аяқ қолын жылытуымыз керек. Сосын құрамында парацетамол бар дәріні береміз. Баланың салмағына қарай береміз. 1 килограмм салмаққа 10 миллиграмм. 10 миллиграмм санаймыз, соны салмағына көбейтіп, осынша миллиграмм береміз. Мысалы айтайық, бала 10 килограмм болса, 10 миллиграммға көбейтеміз, 100 миллиграмм. Яғни 100 миллиграмм беруге болады осылай. Егер білмесеңіз, дәрігердің көмегіне жүгініңіз. Сонымен қатар айтып өтетін жағдай, бұл кезде ешқандай есік-терезені ашпаймыз, обтирание жасамаймыз, себебі баланың аяқ қолы салқын. Неге? Себебі аяқ қолдағы тамырлар қысылып, яғни перифериялық тамырлар осылай қысылады да, и аяқ қолы мұздай болады. Мұндай кезде балаға жылы шұлық кигіземіз, немесе үйде грелкаңыз болса, жылы грелка қоямыз аяқ қолына. Грелка болмаса, бутылка қоюға болады, ішінде жылы сумен. Осылай жылытып, парацетамол береміз. Және яғни тамырларды ашу үшін папаверин және дратаверин деген дәрілерді береді. Көбінесе негізі осындай жағдай болатын болса, скорый шақырғаныңыз жөн. Скорыйдағы дәрігерлер, фельдшерлер өздері баланың салмағына есептеп, бұл дәрілерді сіздерге жасап береді. Осы айтқан ақыл кеңестерді ұстаныңыздар. Егер осындай жағдай болса, жедел жәрдем шақырғаныңыз дұрыс. Температура түспейтін болса. Сіздермен болған Бегім Талапқызы, сау саламат болыңыздар. Тағы айтып өтетін жағдай, балаға көп сұйықтық беріңіз. Сұйықтық беруді ұмытпаңыз.